493-ші есепте есептеңдер дейді. Енді кәдімгі өзіңіз білетін араласқандардың ережесі бойынша бүтін бөлікке бүтін бөлікті қосамыз, азайтамыз. Бөлімдері әртүрлі болса ортақ бөлімге келтіреміз. Мысалы, біріншісінде 939-дың ортақ бөлімі ол бізде 9 болады, иә? 9-ды 9-ға бөлем 1, 9-ды 3-ке бөлем 3, 9-ды 9-ға бөлем 1. Енді бүтін бөліктерін 4-ке 5-ті қосам 9, 9-дан 1-ді азайтамын. 8, мына жерге 1 рет 9-ды жазып қоямын да, 2 қосылған жазам. 2 қосылған 6, азайтылған 4. Тең болады 8 бүтін 9-дан 9-дан 4 болады. Міне біріншісі шықты. Келесісі енді мына жерде 9-ды мен жазамын 8 бүтін 17-ден 17 деп. Азайтылған 4 бүтін 17-ден 2 қосылған 2 бүтін 17-ден 3. 8-ден 4 азайтам 4, 4-ке 2-ні қосам 6, 17-ні жазып қоям, 17-ден 2-ні азайтсам 17, мынаның барлығын жазам, азайтылған 2, қосылған 3. Тең болады. 17-ден 2-ні азайтсам 15, 15-ке 3-ті қосатын болсам, қайтадан 18 болып, 17-ден асып кетеді. 17-ден 18 деген сол 1 бүтін 17-ден 1, ол 1 бүтін бөлік мына жерге қосылады да, 7 бүтін 17-ден 1 болады. Міне екіншісі шықты. Енді 5-ке 11-ге 5-ке ортақ бөлім 55 болады. 55-ті 5-ке бөлсем 11, 11-ге бөлсем 5, 5-ке бөлсем 11. Енді мына жерге жазам. 5 бүтін 55-тен 33. Азайтылған 2 бүтін 55-тен 30. Қосылған 3 бүтін 55-тен 33 болады. Енді мына жерде 5-кен 2-ні азайтсақ 3, 3-ке 3-ті қоссақ 6. Мына жерде 55, 1-ден жазсам да болады. 33-тен 30-ды азайтсам 3, 3-ке 33-ті қоссам 36. Ал енді бұл ары қарай қысқармайды, осы түрде қалады. Енді 8 бен 7-нің ортақ бөлімі 56. 56-ын 7-ге бөлсем 8, 8-ге бөлсем 7, 8-ге бөлсем 7. Енді 4-ке 3-ті қосам 7, одан 1-ді азайтсам 6. 56 деп жазамында мыналарды көбейтемін. 21 қосылған 49, азайтылған 24. Тең болады. 21-ге 49-ді қоссам 70, 70-тен 24-ті азайтсам 46 болады. Енді 56 мен 46 2-ге қысқарады, 28-ден 23, 6 бүтін 28-ден 23. Енді мына жақта міне 15 екен, так 20-ны жазамын 19 бүтін 15-тен 15 деп, азайтылған 3 бүтін 15-тен 8, қосылған 10 бүтін 15-тен 4. Тең болады. 19-дан 3-ті азайтсам 16, 16-ға 10-ді қоссам 26 бүтін 15-тен. 8-ді азайтсам 7, 7-ге 4-ті қоссам 26 бүтін 15-тен 11. Енді тағы да 5-еуі бар. 6-шысы, мына жерде жазамын. 30-ды 29 бүтін 10-нан 10 десем болады. Болмаса 1-ден 28 бүтін 10-нан 20 десем болады. 10-нан 22-ге тең, 28-ге қоссақ бізде 30 болады. Мына жерде 15 бүтін 10-нан 9, азайтылған 12 бүтін 10-нан 3. Енді 28-ден 15 азайтсақ 13, 13-тен 12-ні азайтсақ 1 болады. 10-нан бөлшектің бөлімдері бірдей, 20-дан 9-ды азайтсақ 11, 11-ден 3-ті азайтсақ 8. 1 бүтін 10-нан 8, 1 бүтін 10-нан 8-ді, 10 мен 8-ді қысқартсақ 1 бүтін 5-тен 4 болады. Енді келесі 16 мен 11-дің ортақ бөлімі 176. 176-ны 11-ге бөлсе 16, 16-ға бөлсе 11, 11-ге бөлсе мына жерде 16. Енді 15-тен 4-ті азайтам 11, 11-ге 3-ті қосам 14. Мына жерге 1-ден 176 деп жазамын. 16-ны 7-ге көбейтсе, 10-ды 7-ге көбейтсе 70, 6-ны 7-ге 42, 70 пен 42 112, азайтылған 99, қосылған 16-ны 4-ге көбейтсем 64. Енді 14 бүтін 176-дан 112-ден 99 айтсақ 13, 64-ке 13-ті қоссам 77 болады. Енді бұл 11-ге қысқаратын болса, тең болады. Тең болады. 14 бүтін 16-дан
жеті болады, 11-ге қысқартсақ. Енді арғарай келесіде 49-ды мен жазсам болады, 48 бүтін 5-тен 5 деп азайтылған 19 бүтін 5-тен 3, азайтылған 2 бүтін 5-тен 2. 48-ден 19 айсам 29, 29-дан 2 азайтсам 27, мына жерде 5, 5-тен 3-ті азайтсам 2, 2-ден 2 азайтсам 0, демек бөлшек бөлігі болмайды, тек қана 5-тен 0 тең 27 деп жазып қойсақ болады міне. Енді арғарай мына жақта 13 пен 20-ның ортақ бөлімі 260 болады. 260-ты 13-ке бөлсе 20, 20-ға бөлсе 13. Ина жерде болады 20. Енді 12 бүтін 260-тан 80 азайтылған 2 бүтін 260-тан 169 қосылған 3 бүтін 260-тан 180. Енді мына жерді бірден 11 бүтін, 11 бүтін деп 260-ны жаққа қосып жіберсек 340 болады. Сонда 11-ден 2-ні азайтсам 9, 9-ға 3-ті қоссам 12. 12 үстінде 260, мына жер 340. 340-тан 160-ты азайтсам, 340-тан 160 айтсам 180, тағы да 171 болады. 171-ге қосамын 180-ді, 351 болады. Бұл тең болады. Мынау бір бөлігі 12-ке қосылып 13 бүтін 260-тан нажаққа болады 91 болады. Өйткені мынаған 351-ден 260-ты азайтсақ 91 қалады. Енді мына жерде 17 мен 24-тің ортақ бөлімі тек қана екеуінің көбейтіндісі болады. 17 мен 24-ті көбейтіп тексерейік. 17-ні 20-ға көбейтсе 340, 4-ке көбейтсе 68, сонда 408 болады. Енді 408-ді 17-ге бөлсек 24, 24-ке бөлсек 17, 17-ге бөлсек 24. Енді 29-дан 4-ті айтсам 25, 10-ды қоссам 35. Мына жерге жазамын 408. Мына жерде 24-ті 11-ге көбейтсем 264, минус 85, плюс 24-ті 6-ға көбейтсем 144 болады. Енді 264-тен 85-ті азайтсам, 64-ті азайтсам 200, тағы да үстінде 21-ді азайтсам 179. 179-ға 144-ті қоссам 170-ге 140, 310, 4 пен 9, 13, сонда 323 болады. Міне бұл осылай қалады. Сонымен мына есебіміз 10-ыда түгел аяқталды.